Түркиядағы зілзаладан кейін зардап шеккен тұрғындарға жан жақты көмек көрсетіліп жатыр. Қол ұшын созып, демеу білдіріп жүргендердің арасында қазақстандық студенттер де бар. Солардың бірі Қайсар Шахмұрат есімді отандасымыз. Анталия қаласында еріктілердің қатарында жүрген жас жігіт жер сілкінісінен зардап шеккен жандарға қажетті заттарды жеткізу үшін аянбай еңбек етіп жүр. Көретін болсаңыздар, дәл мына жерде зардап шеккен тұрғындарға берілетін дәрі дәрмектер, одан былай қарай қарасаңыздар керекті мінекей қаржылар жиналып жатыр арғы бетте. Ал мына жерде түрік тұрғындары және басқа да азаматтар өздерінің үйлеріндегі қолданылмай жатқан заттардың барлығын зардап шеккен тұрғындарға беру үшін алып келіп жатыр.